лубрикон алты ғаламшары жайындағы сабағымызды әрі қарай жалғастырар болсақ өткен сабақта айтылмай кеткен бір нәрсе осы лубрикон ғаламшары еш уақытта да айналмайды Егер де бұл ғаламшар айналмайтын болса онда бұның экваторы да жоқ дегенді білдіреді өткен сабақта осы лубрикон бетінде орналасқан мұз кесегі экватор бойымен қозғалады деп айтудың орнына бұл мұз кесегі шеңбер бойымен қозғалыс жасайды деп айтсам дұрыс болады енді біз осы ғаламшардың айналмайтындығын білгеннен кейін келесідей тағы бір жағдайды қарастырып көрсек болады және де осы лубрикон ғаламшарында өткен сабақта қарастырған мұз кесегінен бөлек тағы да мұз болып қатып жатқан бір банан бар деп қарастырайық олай болса бізде лубрикон ғаламшарының беті және де онда орналасқан мұз кесегінің ішінде қатып жатқан банан және де осы ғаламшар бізде айналмайтын болғандықтан осы дененің тангенциалды жылдамдығы жоқ болып табылады яғни біздің банан қозғалыссыз болып есептелінеді енді сіздерге келесідей сұрақ қояйын осы денемізге қандай күштер әрекет етеді біріншіден осы бананға әрекет етуші ауырлық күші бар және де ауырлық күшінің бағыты бізде төмен қарай бағытталған яғни бұл ауырлық немесе гравитациялық күші деп айтсақ та болады және де көріп отырғанымыздай бұл банан осы гравитациялық күштің әсерінен төмен қарай құлап кетпейтіндіктен оны ұстап тұрған бізде гравитациялық күшіне қарама қарсы бағытта бағыттылған. нормаль күші бар болып есептелінеді енді келесідей тағы да бір сұрақты қойсақ болады бірінші жағдайдағы мұз кесегі және де қозғалыссыз тұрған банан осы екі жағдай бір біріне ұқсас па соны қарастырып көрейік бананға байланысты мысалда бұл жерде ғаламшар айналмайтын болғандықтан және осы бананда тынышта тұрғандықтан салыстырмалы түрде бұл бананның ешқандай бағытта да үдеуі жоқ болып табылады яғни бұл бізде абсолютті тыныштықта тұрған дене яғни бұған әрекет етуші күштердің суммасы нөлге тең болады яғни бұл деп отырғанымыз бұған әрекет етуші күштер барлығы бір бірін теңгереді енді нақты біздің жағдайымызда бананға әрекет етіп отырған нормаль күші және де гравитациялық күш бұл екі күш бір бірін теңгереді екен яғни осы екі күштің суммасы яғни қосындысы нөлге тең болады енді осыны жазып көрсетсек болады яғни бұл екі күш нормаль күші қосылған гравитациялық күш бұлар таңбасы жағынан қарама қарсы және де шамалары бойынша бір біріне тең сондықтан олардың қосындысын мен нөлге тең деп жаза енді біз осы мысалды қоя тұрып бірінші мұз кесегіне байланысты мысалымызға қайтып оралайық бұл жердегі мұз кесегі тұрақты бір километр сағат жылдамдықпен осы ғаламшарды айналып қозғалыс жасайды және де біз қарастырып кеткеніміздей бұл денемізге де екі күш әрекет етуде төмен қарай гравитациялық күш және де осы мұз кесегін төмен түсуден ұстап тұратын жоғары қарай бағытталған нормаль күші енді сіздерге келесідей сұрақ қояйын осы мұз кесегін әрекет етіп отырған нормаль күшімен гравитациялық күші бананға әрекет етіп отырған нормаль күшімен мен гравитациялық күші сияқты ол күште бір біріне тең болама, егер бұл жағдайдағы нормаль күшінің қосындысы менен гравитациялық күштің қосындысы бір біріне тең болса яғни олардың суммасы нөлге тең болса онда бұл денеге әрекет етуші қорытқы күштің шамасы да нөлге тең болған болар еді яғни біздің жағдайымызда осы мұз кесегінің ешқандай бағытта да оның үдеуі болмайтын еді бұл деп отырғанымыз осы денеміз тек түзу сызық бойымен ғана қозғалыс жасайтын еді яғни бұл деп отырғанымыз денеміз осы ғаламшарды айналмай мысалға осындай нүктеге жеткен кезде ол ол әрі қарай осындай бағытта түзу сызық бойымен қозғалысын жалғастыра беретін ал біз қарастырған жағдайда біздің денеміз бұндай қозғалыс жасамайды денеміз ғаламшар бойымен айналып шеңбер тәрізді қозғалыс жасайды айтып кеткенімдей бұл дененің қозғалысын біз салып көрсететін болсақ онда ол осындай бір шеңбер тәрізді болар еді яғни бұл дененің қозғалысында байқап отырсақ дене әрдайым шеңбер бойымен қозғалатындықтан оның қозғалысына әсер ететін қандай да бір центрге тартқыш үдеу бар болып есептелінеді яғни бұл деп отырғанымыз осы жағдайдағы ішкі үдеудің пайда болуына әсер ететін тағы да басқа қосымша күштердің әсері бар дегенді білдіреді денемізге әсер етуші гравитациялық күштің шамасы денемізге әрекет етуші нормаль күштің шамасынан үлкен болады олай болса онда біздің жоғарыда жазған нормаль күш мен гравитациялық күшінің қосындысы нөлге тең болады яғни бұл екі күш бір біріне тең болады деп жазған тұжырымымыз қате болып есептелінеді яғни бұл жағдайда бізде көріп отырғанымыздай гравитациялық күштің мәні нормаль күшінен үлкен болады екен